Қытай және қазақ азаматтарына жалақыны алалап төледі деп жұмыс берушісін айыптаған Руслан Қожахметтің шағымы бойынша сот үкімі шықты. Алмалы ауданының сотының судьясы прокурордың шағымды қанағаттандырмау туралы сұрауына құлақ асты. И по встречному иску этого международная нефтяная сервисная компания «СМТПСМ» как Кожахмет Руслан Маликович о признании недействительных условий договора обучения от 11.08.2011 года отказать. Соттау кезінде Қожахметпен жасалып деген екі бірдей еңбек келісім шартының барлығы анықталды. Компания өкілдері мұны шағымданушының өзі қызмет бабын пайдаланып құжатты қолдан жасау мүмкін деп түсіндірмек болған еді. Дегенмен Синопек компаниясының өкілдері сот шешіміне толық қанағаттанбай отыр. Бір күн бұрын прокурор соттан жауап беруші тараптан қарсы шағым қабылдауды сұраған еді. Қытай компаниясының тарабы енді өздері оқытып жатқан Руслан Қожахметпен келісім шарттың күшін жоюды сұрап отыр. Шарт бойынша 2014 жылға дейін оқитын қызметкерін жұмыс берушісі жұмыстан шығара алмайды. К сожалению, суд... Өкінші қарай сот біздің өтінішіміздің бір бөлігін қанағаттандырмады. Қорғауымдағы азаматтарға заңмен белгіленген уақыттың ішінде сот үкіміне қайта шағым түсіруге кеңес беремін. Жұмыс берушісінен сотта жеңілген Руслан Қожахмет сот үкімімен келіспейді. Айтуынша, Қытай компаниясының басшылығы бұған дейін директордың орынбасары лауазымын атқарған Қытай азаматына 7800 ақш доллары көлемінде, ал өзіне 1600 ақш долларын төлегенін жоққа шығармаған. Шағымданушы сот шетелдік компанияның Қазақстанның еңбек кодексі және көші-қон секілді заңдарын бұзып отырғанына көз жұмып қарады дейді. Мен апелляциялық шағым түрем, онда әділ қаралмаса кассациялық сотқа арызданам. Менің болжамым бойынша қала ішіндегі соттарда алғашқы үкім өзгертілмейді. Өз ісін ешкімге тәуелсіз атқарады деп жоғарғы сотқа, онда да аздап қана үміт артуға болатын сияқты. Енді істі соған дейін алып баратын болам. Бұл даулыс 5 айға созылды. Осы уақыттың ішінде мамандығы заңгер Қожахмет компанияның бейресми басшысынан баласының көзінше таяқ жегенін айтады. Әлгінде жұмыс кабинетіне кіре алмай жүр. Енді ол 5 күннен соң сот шешімін қолына алған соң апелляцияға арыз жазбақшы.